Баршаңызға сәлем, сіздермен бүгін осындай керемет пиццаның рецептімен бөліспекшімін. Қамыры өте жұмсақ, кафедегідей болатын керемет пицца. Бәрі рецепт сұрайтын болады, бір жасағаннан шығады. Жасап көріңіздер. Описанияға барлық мөлшерін жазып өтетін болам. Алдымен қамырын дайындаймыз. Ұнға дрожж қосамыз, тұз қосамыз, оливковый масло қосамыз, және бір стақан, бір кружка 200 граммдай жылы су. Жақсылап осылай қамыр илейтін боламыз. Қатты емес, жұмсақ емес, орташа бір жақсы қамыр илеп шығамыз. Қамырды осылай илеп алдым, жақсылап басын біріктіріп, ең соңынан кішкене ұн қосып, басын біріктіріп, бетін жауып, жарты сағатқа қойдым. Илеп болдым, кішкене осыдан кейін тағы кішкене ұн қосып жібердім, бетін жауып, жарты сағатқа қойдым. Міне жарты сағаттан кейін көтерілді, көріп тұрғандарыңыздай, саусақ бассаң көтеріліп жатыр. Дәл осы тестаны екіге бөлем, екі пиццаның тестасы бұл. Екіге бөліп, біреуіне міне бір ас қасықпен толтырмай ғана оливковый май жағып, осылай сіңдіріп, домалатып дайындап қоямыз. Осылай сіңдіріп, екіншісіне де солай бір қасықтай оливковый май құйып бетіне. Осылай жағып сіңдіріп қоямыз. Бетін пищевая пленка жаптым. Пищевая пленканы жауып, 20 минут жетеді бізге, 20 минуттай бетін жауып қоямыз. Осы аралықта начинкасын дайындаймыз. Начинкасы кез келген өздеріңіз қалайтын заттарыңызды сала берсеңіз болады. Біз балалар тек колбасамен жақсы көресін. Осы колбаса халал бізде. Колбасамен жасаймын көбіне. Бетіне, онан кейін сырды кафедегіде жасағыларыңыз келсе, міне комо сырдан 150 граммдай, 50-100 граммдай моцарелла сыр араластырсаңыз, өте керемет созылмалы әдемі болады пиццаңыз. Және де соусын жасауын көрсетейін. Кафедегіде соус керек болса, міне помидор, бір пиццаның соусы бір помидор ыстық суға салып қойдым, міне кружкаға батып тұратындай. Дәл видеодадай жасайсыздар. Бір 10 минут ыстық суда тұрса, сырты өзі алынып қалады. Осылай сыртын алып аласыздар да, пышақпен осылай турап алып, онан соң блендермен ездім осыны. Пышақпен турап алдым да, блендермен ездім. Осылай блендермен езіп аласыздар. Ешқандай қамық қалмайтындай, бір келкі болатындай езіп аламыз. Бір чесноктың жартысы жетеді. Маған жартысын теркалап алдым да. Мінеке майды, оливковый масло бір столовый қасық құйдым. Оның үстіне жаңа чеснокты жайлап қуырып аласыздар. Бұл чеснок қуырылу керек, иісі кету керек. Қуырып аламыз да, онан соң кішкене паприка қостым, жарты қасық орегано деген приправа болады. Сол приправаны бір қасық саласыздар, чай қасық. Жақсылап араластырып алып, онан соң жаңағы помидор, блендермен өткізген помидорды құямыз. Кішкене тұз саламыз. Осылай араластырып, жақсылап соус дайындап аламыз. Соусты суытып қоямыз. Енді пиццаның қамыры міне қолмен жақсы жайылады. Өзі-ақ қолыңызбен баса берсеңіз жайыла береді. Жып-жұмсақ қамыр болады. Осылай қолмен жайып шықтым мен. Үстіне жаңағы дайындалған соусымызды осылай жайғастырдым. Соусын құйдым. Онан соң колбасаны салдым. Қамырды қатты жұқа емес, қалың емес жайып шығасыздар. Соусын құйып, онан соң міне колбасаны салдым үстіне. Кез келген овощтармен, грибымен, ананаспен, өздеріңіз білесіздер қалай салсаңыздар да начинкасын. Онан соң сырды міне жақсылап, 200 граммнан кем болмау керек. Жақсы пицца болады десеңіз, 200 граммдай сырды салдым. Духовкаға максимум 250 градусқа салып жібердім. 10 минутта пісіп шығады. 9 минут жетеді. 10 минутқа жеткізбей, 9 минутта жетеді. Мынау екінші түрі, екінші пицца пром. Обычный кетчуп майонез жақтым. Дәл сол тестаның үстіне кетчуп майонезді жағып, бетіне колбасаны орналастырып, онан соң міне сырды сеуіп шықтым үстіне. Мынау жаңа бірінші пицца. Қамыры жып-жұмсақ, оригинал соуспен. Осылай қамыр болады. Мынау екінші пицца. Сырым аз болып қалды мұнда бетінде. Екінші пицца бұл.
жасап көріңіздер, өте дәмді, балаларға ұнайды.